Жанкүйерлері, назарларыңызға футболдан Қазақстан кубогының кезекті ойын ұсынамыз. Бұл Д тобында кездесатқан қос команда Каспи және Жас-Қыран командалары. Д тобы енді Қазақстан кубогының форматы аздап өзгерген білесіздер, осы топтық кезеңнен басталады. Ендіше алғаш қарқын өте күшті екенін көріп отырмыз. Сонымен Каспидің бас бапкері тәжірибелі қауіпті соққы қазір сәл ғана қиыспен. Тағы да енді қазір мына бір шабуыл тағы да аяқтап қақпа Мемедбек және есеп ашылып отыр. Есеп ашылды. Тамаша шабуыл, оның нүктесін қойған Абылай Жайсаңбек. Жас қыран міне нағыз қыранға тән қазір өнер көрсетті алғашқы минуттан. Сөйтіп Каспи қақпасына гол соғып отыр. Нұрлыбек Аязбаев. Есеп міне көзді ашып жұмғанша есеп теңесіп отыр. Қандай гол қазір? Есеп бірде бір. Міне сіздерге нағыз жастар деп айтсақ болады енді. Жастар көбінесе қазір алаңда жүрген. Бірақ қазір ойын жалғастырады деп ойлаймыз. Шабуыл жалғасуда. Екінші гол кіріп отыр Каспи қақпасына. Бұл жолы Қабировты көріп отырмыз. Санжар Қабиров соққан гол. Есеп 1-2. Таблодағы есеп 1-2. Жас қыран командасы алға шығып отыр. Екінші голын соқты міне Нұрлыбек Аязбаев. Өте күшті. Бірақ Каспиде амандық сияқты ойыншыларға мүмкіндік береді. Өте қауіпті сәт. Бірақ қақпашы Нұрлыбек Аязбаев қазір допты. Пенальти ма? Пенальти дейді Елдос Қанаев. Тура айбалаңыз. Капитаны Абылай Хан, Абылай Жайсаңбек. Соққы, есеп 1-3. Ал сіздерге фаворит Каспи. Каспиді фаворит деген мамандар өздерінің қателескенін түсініп отырған шығар. Каспи әзірге шабуыл ұйымдастыралар емес, ал қазір қателік пайдалана ала ма? Жас қыран ойыншысы қақпашымен бетпе-бет шығатын мүмкіндік бар. Әріптесіне қалдырып отыр. Соққы, есеп 1-4. Жас қыран командасы 4-ші гол соғып отыр. Қорғаныс шебінде қателікті қазір өте жақсы пайдаланды жас қыран футболшысы Әмір Әлхан. Бірақ ол өте жақсы. Асхат Қадырқұлов бастаған жас қыран бапкерлерінде көріп отырмыз. Не кезекті соққы қазір қақпашы қайтарды. Қорғаушылар алыстатты допты. Жас қыран 5-ші гол соғуға жақын қалды. Қақпаш қабылан ба? Тайкеновтың соққысы өте күшті. Тамаша гол. Мақсат Тайкенов есеп айырмасын қысқартып отыр. 2-4. Өте тамаша соққы. Қақпашы командасына көмектесе алмады. Әлішер Советбай секірді. Доптың шу бағытын дәл аңғарды, бірақ жете алмады допқа. Ерлік Жұмабай. Сонымен 4-40 міне матч аяқталды. Жас қыран командасы 4-2 есебімен сырт алаңда жеңіске жетіп отыр. Енді кубокта бұл сырт алаң. Сіздермен бірге ойынды тамашалаған комментатор Шалқар Естен, баршаңызға амандық тіледім.